Желтоқсан тәуелсіздік бастауы. Бүгін Алматыда жастар желтоқсаншылармен кездесу кешін өткізді. Келушілер 1986 жылғы тарихи оқиғаны еске алып, тәуелсіздік жолында қаза тапқандардың рухына тағзым ретінде бір минут үнсіздік жариялады. Іс-шара барысында желтоқсан қаһармандары тағылымды әңгімелерін айтып, жастар өлең оқып өнер көрсетті. Ол кезде мысалы бірінші қазақ басшы деген талап болды, екінші қазақтың тілі. Өзіміздің мемлекеттік тілім үшін. Мен өзім мемлекеттік тілді талап етем деп, менің маңынан ұсталдым. Қазіргі жастар соның қадырға сетін түсініп, болашақ азаттығымызды, тәуелсіздігімізді барлық жатсырықты қыпалдан сақтап, солардың барлығынан сақтандырса ғана біз мәңгілік ел боламыз. Бұдан бөлек кездесу кезінде алаштанушы ғалым, президент сыйлығының лауреаты Болатбек Төлепбергеннің «Азаттық аңсаған» атты кітабының тұсауы кесілді. Деректі хикаят желтоқсан көтерілісін ұйымдастырушылардың бірі Құрманғазы Айтмұрзаев пен оның кезінде репрессияға ұшыраған атасы жөнінде жазылған. Автор қазақтың бір әулетінің тағдыры арқылы тарихты көрсетуге тырысқанын айтады. Кітап таралымы 1000 дана. Кітапты жазуға 2006 жылы, жалпы мен өзім осы мынау желтоқсан ісі бойынша Конституция соттың материалдары бар, 10 томдық осыны зерттей отырып, осында бірқатар кейіпкерлер маған қызықты болды. Сол кейіпкердің бірі Құрманғазы Айтмұрзаев. Мирошник деген кісі болған, сол кезде ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы, соның дерегі бойынша, соған сүйеніп жазылды.